Күні кеше ғана Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің басшылары онлайн форматта жиын өткізіп, көп мәселені көтерген еді. Бұл жиналыста ұйымға қатысушы бестікке ортақ проблемалар талқыланып, келелі ұсыныстар айтылды. Иә, бірақ нақты шешім мемлекет басшыларының бетпе-бет кездесуі кезінде ғана қабылданатын болады. Десе де ұйымның мүддесін қорғауға бағытталған негізгі салаларды сараптама сүзгісінен өткізуді жөн көрдік. Қазір бізбен студиямызда Шынар Асанқызы. Айтып берсін, Шынар, кешірім. Рахмет, әріптестер. Бестіктің бұл жолғы жиын тарихи кездесуге балап жатқан сарапшылар да бар. Жиынның онлайн форматта өткені өз алдына кездесуде қабылдануы тиіс құжат қабылданбай қалды. Нақтырақ айтқанда, бес елдің президенттері кеше бір ауыздан Еуразиялық экономикалық одақтың алдағы 5 жылдыққа арналған даму стратегиясын қабылдауы тиіс еді. Бірақ кейінге қалдырылды. Оған себеп Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев құжаттағы кейбір ұсыныстардың ақылға қонымсыздығын ашық айтты. Еуразиялық экономикалық одақтың о баста көздегені интеграция, яғни мүше елдер арасында шекарасыз кеңістікті қалыптастыру болатын, бірақ керісінше кедергілер мен шектеулер әлі де азаймай отыр. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев тауарлардың кедергісіз өтуін тек қағаз жүзінде емес, іс жүзінде орындау керек деді. Следует на практике обеспечить движение товаров. Бірінші кезекте тауарлардың кедергісіз әрі шектеусіз тасымалын іс жүзінде қамтамасыз еткен жөн. Стратегиядағы кеден ісі, техникалық реттеу, тұтынушылардың құқығын қорғау секілді бөлімдері ақылға қонымдылық қағидатына әлі де толық жауап бермейді. Бұл қоғамның стратегияны қабылдамауына әкеп соқтырады. Өйткені стратегия үкіметтер мен парламенттердің дербес құқығын шектеп отыр. Қасым Жомарт Тоқаев Еуразиялық экономикалық комиссияның құзырына кіретін мәселелерді қайта қарауға шақырды. Себебі құжатқа мынандай мәселе айтылған. Егер одаққа мүше елдер өзара сауда мәселелері бойынша үшінші бір елдермен екі жақты келіссөз өткізсе, оған Еуразиялық комиссия өкілдерінің қатысуға құқы болуы тиіс. Бірақ Қазақстан мұны құптамайды. Очень трудно представить. Шын мәнінде мұның үш жүзінде қалай іске асырылатынын елестету қиын. Екі жақты келіссөздерге комиссия өкілі қатысып отырады. Сауда, инвестиция саласы ұлттық құзыреттілікке жатады. Себебі ол басқа елдердің мүдделеріне қайшы келмейді. Тиісінше бұл жұмысқа комиссияны тартуы ашығын айтқанда бізге түсініксіз. Егер тараптар үшінші елдермен келісімнен кейін Еуразиялық экономикалық комиссияға ақпарат берсе, келіссөздерге дайындық жұмыстарына кеңес сұраса, келіссөзге қажетті ақпаратпен, тәжірибемен алмасса, онда әңгіме басқа. Ал Ресей тарапы Еуразиялық экономикалық комиссияның құзырына денсаулық сақтау, білім беру және ғылым салаларын қосуды жоспарлап отыр. Бірақ бұл интеграцияның экономикалық сипатына мүлде қайшы келетін салалар. Сондықтан одақтың экономикалық бағытын айтарлықтай өзгертіп жібереді. Сондықтан бұларды тек экономиканың бір бөлігі ретінде қарастыруға болады, деді президент. Рассмотрение этих вопросов в пятистороннем формате. Аталған мәселелерді 5 жақты форматта қарастыру, оның нақты іске асуын қиындатады. Денсаулық сақтау, білім және ғылым салаларын Еуразиялық экономикалық комиссияның құзыретіне толық көлемде беру, оның экономикалық бағытын айтарлықтай өзгертіп жіберу мүмкін. Яғни 2015 жылғы Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы келісімнің мәніне қайшы келеді. Әлеуметтік желіде кейбір сарапшылар жаңа құжаттың жобасы белгілі бір елдердің саяси мүдделеріне сай жасалған деген пікірді де ашық айтуда. Тіпті одаққа мүше елдердің мемлекеттік саясатына араласуды көздейтін ережелер де бар дейді. Бірақ қалай болғанда да Қазақстан президентінің бастамасымен құжаттағы шешімдерді нақтылау кейінге қалдырылды және Еуразиялық экономикалық комиссияның құрамын жасақтау талаптарын өзгертуді ұсынды. Комиссияның қазіргі тәртібі бойынша атқарушы лауазымдар әр мемлекеттің құйған қаржысына қарай таратылады. Считаю, что квотирование. Ортақ істі қолға алғанда комиссия құрамындағы орындарды квотамен таратқан дұрыс емес. Бұл ретте халықаралық ұйымдардың тәжірибесін ескеру керек. Оларда ортақ тәртіп бар. Комиссияның құрамын алғанда адамның кәсіби біліктілігіне баса назар аударған жөн. Сонымен құжат мақұлданғанмен қабылданған жоқ. Қасым Жомарт Тоқаев дәл қазіргі жағдайда мүше елдер экономиканы қайта қалпына келтіру мақсатында бірігіп қимылдауы тиіс екенін айтты. Ол үшін қазіргі дағдарыс жағдайында тауарларды міндетті таңбалауды кейінге қалдыру, көлік логистикалық қызметтердің бірыңғай желісін дамыту мәселелері де бар. Әріптестер, мендегі ақпарат осы, сөз өздеріңізде. Сараптамаңызға рахмет, Шынар.